Ассаламу алейкум, арма қазақ каналымызға қош келдіңіз. Құрбан айт мерекесі жақын келуде. Видеоролик тұрсында толырақ мәліметке ие болды. Қаласаңыз видео төмендегі бір ғана лайк және деп айтып есептейтін темелерін баса кетуді ұмытпаң. Әрбір басқан лайкыңыз үшін қабатолаға бірғасын ұстау сізге нәсіп етсін. Ал онда біз бастадық. Құрбан айт намазының кестесі жарияланды. Қазақстан заңнамасы бойынша құрбан айтының бірінші күні демалыс. Биыл құрбан айт 28, 29 және 30 маусым күндері атап өтіледі. Астана уақыты бойынша 6:00, Алматы қаласы бойынша 6:00, Шымкент қаласы бойынша 6:30, Ақмола облысы бойынша 7:00, Ақтөбе облысы 6:00, Алматы облысы 6:10, Ақтау облысы 6:30, БқО 6:30, Жамбыл облысы 6:20, Қарағанды облысы 6:00, Қостанай облысы 7:00, Қызылорда қаласы 6:00, Маңғыстау облысы 6:30, Павлодар облысы 7:00, Маңғыстау облысы 6:30, Павлодар облысы 7:00, Абай облысы 7:00, СқО 7:00, Жетісу облысы 6:00, Түркістан облысы 6:30, ШқО 7:00, Ұлытау облысы 6:30. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз. Сау-саламат болыңыз.